Ми-8 тікұшағының апаты кезінде қаза тапқан екі ақтөбелік азаматтың мүрделері туған жеріне жеткізілді. Әскери ұшақ арнайы базаға қонғаннан кейін сол жерде қаралы митинг өтті. Үзеңгілес әріптестерін соңғы сапарға шығарып салуға әуе қорғаныс күштері институтының қызметкерлері түгел жиналды. Сонда қорғаныс істері жөніндегі департамент өкілдері әскери бөлімше сарбаздары мен облыс басшылығы қатысты. Қызылорда облысы Жалағаш ауданы аумағында құлаған тікұшақта Ақтөбе облысының тумасы майор Данияр Қоңырбай мен ефрейтор Өмірхан Қауқатовта болған еді. Олар Ақтау қаласындағы әскери бөлімшеде қызмет етіп жүрген марқұмдардың мәйіттері өздерінің туған ауылдарына жерленді. Облыс билігі әр отбасына 1 миллион теңгеден материалдық көмек көрсететін болды. Данияр Қоңырбайдың артында үш баласы қалса, Өмірхан Қауқаев бір бала тәрбиелеп отырған. Мәңгілік біздің есімізде қалады. Әрине, бұл күнде енді өте ауыр бізге де, білеміз, отбасыларына қатты тиіп жатқанын, енді қорғаныс министрлігі жағынан және де біздің жоғары басшылық жағынан отбасыларына көмек көрсетілуде. Барлық қарулы күштеріміздің әскерлері де қол ұшын үзбей жатыр. Барлық жан жақтан біз жаңағы әуе қорғаныс күштері, құрлық әскерлері де бөлініп жатқан жоқпыз. Бәрі бір қолдан жұмылдырып, барлығы көмек атқаруда.